Театр, әдебиет, поэзия. Бірақ өкінішке қарай, уақыт өз қолтаңбасын қалдырады. Мысалы, Жамбылдың жүздеген өлеңі ұмыт қалған. Бұл туралы Жыралыбының көзін көрген зейнеткер Екатерина Шамырханова айтып отыр. Бүгінде 90-ға келген әжей бала кезінде ақынның тілмәші болған. Жамбыл Жабаевты бейнелеуге Мәскеуден арнайы келген суретшіге жыршымен тілдесуге көмектесіпті. Әжейдің айтуынша, ұлы Жыраудың шығармаларын қағаз бетіне түсірген Әбділда Тәжібаев пен Ғали Орманов сияқты қаламгерлер әрдайым жанында бола бермеген. Сондықтан Жыралыбының табын астында айтқан өлеңдерінің талайы ұмыт қалды дейді. Бала күнінен ұлы тұлғаның тәлім тәрбиесін көрген Екатерина Шамырханова поэзияны жанындай жақсы көреді. Жамбыл атай сондай сүйкімді тәрбие болатын. Ол кезде мен кішкентай баламын ғой. Ата былай отырыңыз, былай отырыңыз деп отырғызатымыз. Неғынан суретіңіз саладым, неғынан неңіз жасайды деп. Сонда тілімді алып бағынатын ол кісі маған. Жақсы көретін мені қызым деп. Өйткені менің папамды жақсы көретін, папам мен араласатын. Саналы ғұмырын ұстаздық қызметке арнаған кейуананың Жамбылдан бөлек қазақтың лирик ақыны Мұқағали Мақатаевпен де етене таныстығы бар. Отағасының жерлесі әрі досы болғандықтан отбасымен жиі араласқан. Сондықтан болар ағиық ақынның туындыларында жатқа біледі. Мұқағалиға деген. Көріп беріп өмірге, желіп беріп, шауып өттің бауырым, желіп келіп, жүйткіп өттің, жүйрігім тепеңдетпей, сен музаға жан бердің елең етпей.